уақытта коммунальный автобусный парк бар. Сол паркта бүкіл автобустар, бүкіл автобустар негізгі 128 автобустар. Сүндіру жұмыстары бірінші қаңтарға шейін жүреді. Но бүгіннен бастап, бүгіннен бастап уже электрондық төлем іске қосылды. Іске толық қосылды және электрондық карточкамен төлеуге жол ақысы болады. Оның төлемі тұратын бағасы 400 теңге. Оның ішінде 80 теңге бірден уже толтырылып қойған. Алған бетте ол баратта уже 80 теңгені бір жүретін жол ақысына төлей алады.